Assalamualaikum мұсылмандарым. Бірнеше күн болды мына Қайрат Жолдыбай дегеннің шатпырақ интернетке шығып, елдің мазасын алып жатыр. Ол Назарбаев 30 жыл бойы ұрған ақшасына мешіт салды, енді сол мешіт салған үшін сауап алмайды деп сөйтіп жатыр елге. Бұл шайтанның шатпырағы Қайраттың аузымен тілімен шайтан сөйлеп отыр. Өйткені кім сауап алады, сауап алмайды, оны Қайрат шешпейді, ақымақ. Оны тек жалғыз Аллах қана шешеді. Сондықтан да мұндай ақымақтарға, назандарға сенбеңіздер. Кім не істесе де ол ниетіне байланысты, соған байланысты Аллах сауабын бере ме, жазасын бере ме, өзі біледі. Енді егер кімде-кім Аллахтың атынан шешім қабылдайтын болса, ол тозаққа барады дейді хадистарда. Қиямет күні Аллах Назарбаевтың жасаған қылмыстарын, ұрлығын бәрін таразының бір жағына салып, осы салған мешіттен және онда қуған мыңдаған, миллиондаған мұсылмандардың намазын салып жүрсе мүмкін, істеген күнәсінен асып та кетуі мүмкін. Сондықтан да салған мешітіне ешқандай сауап болмайды деп шайтанның сөзін қайталауға болмайды. Сол сияқты мына Қайратты қайтарым, бұл деген популист адам. Не де болса, қандай да болмасын, бір қайда жоқ нәрселерді жоғары көтеріп жүреді, мүфти болам ба деген арманменен. Сол сияқты мына Қайраттың ақымақтығы, надандығы, топастығын мына сөзінен білуге болады. Ол мына берген интервьюінде былай деген: егер кімде-кім мына Гарвард сияқты университет, немесе НАСА сияқты, Американың НАСА деген космостық компаниясы сияқты сондай зерттеу қаналарын ашатын болса, ол мешіт салғаннан 100 мың есе артық сауап алады деп шатқан Боқжеп. Тура айтқаныма кешіріңіздер. Енді Боқжеп айтты дегеннен басқа айтатын сөзім жоқ. Өйткені бұл ақымақ, не дінден, не басқадан хабар жоқ, бейшара адам. Алла тағала ертең о дүниеде бізден Гарвардта оқыдың ба, Гарвардты салдың ба, НАСАны салдың ба деп сұрамайды. Өзінің жерге түсірген ислам дінін сұрайды. Ең бірінші намазды, ең бірінші өлім туралы сұрайды, одан кейін намазды сұрайды. Осы намазды оқыдың ба, оқымадың ба деп. Өзінің ислам діні бойынша бізді сотқа тартады. Сондықтан да мына Қайрат сияқты ақымақтардың, надандардың, дүмші молдаларының шатпырағына сенбеңіздер, тыңдамаңыздар.